Быйыл Жамбылы Жабаевтың туғанына 175 жылы. Жыр алыбының туған күніне орай Алматы облысының орталығында ауқымды мәдени шара өтті. Оған өңір әкімі мен бірқатар зиялы қауым өкілдері қатысты. Жиналған жұртшылық ең алдымен Қонаев қаласы орталығындағы Жамбыл ескерткішіне гүл шоқтарын қойып тағзым етті. Қонаев қаласына Жамбыл Жабаевтың жеке көлігі де әкелініпті. Мәдениет үйінің алдына қойылған темір тұлпарды облыс әкімі мен жиналған қонақтар да тамашалады. Сонымен қатар Жамбыл атындағы әдеби мемориалды музейіндегі экспонаттардың да бірқатары көпшілік назарына ұсынылды. Мекеме директоры һәм Жамбыл ата немересі Салтанат Жамбылова әр жәрдігердің тарихы мен оның қолданыста болған кезеңдерін әңгімелеп берді. Жалпы бүгінгі күні музей қорында 3000-нан аса экспонат бар. Ғасыр ғұмырлы ғажап ақын атты салтанатты шараны Жамбыл аудандық мәдениет үйінің Сүйінбай халық театры Ұлы даланың жыр жолбарысы атты театрландырылған прологымен ашты. 20-шы ғасырдың гомері, жыр дүлдүлі, ғасыр ақынына арналған кеш биыл алғаш рет облыс әкімінің қолдауымен өңір орталығында ұйымдастырылған. Осыған байланысты облыс басшысы Марат Сұлтанғазиев сөз алып жиналған жұртшылықты құттықтады. Құрметті жерлестер, біз Жамбыл Жабаевтың мол мұрасын тек мерейтойда ғана емес, әр жыл сайын жүйелі түрде жас ұрпақтың санасына сіңіруіміз қажет. Алдағы уақытта Жамбыл Жабаев шығармашылығына орай ұйымдастырылатын іс-шаралар жалғасқа беретін болады. Өткен тарихымызды бағалап, рухани байлығымызды жаңғырту елдіктің нығайтудың күре тамыры. Жамбыл атамыздың есімі халқымызбен бірге мәңгі өмір сүре береді. Баршаңызға Жамбыл атамыздың жасын берсін, аруа қолдап, қоршап жүрсін. Аспанымыз ашық, тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын, Алматы облысымыз дамый берсін. Әдеби мәдени кешке келген еліміздің зиялы қауым өкілдері Нұрлан Оразалин, Дүрдәулет Ақыш пен Нағашбек Қапалбекұлы жыр алыбы жайында ой пікірлерін білдірді. Өз заманының феномені екенін айтып, Жамбылдың рухына тағзым етіп, атын ұлықтап жатқандарға алғысын білдірді. Мен мына Марат Елеусізұлы Сұлтанғазиев мырзаға бүкіл ел жұрттың атынан, өзімнің атынан шынайы ризашылығымды білдіремін. Облысымыз өркендей берсін, биіктей берсін, жаңа табыстарға жете берсін, Жамбыл атамыздың әруағы қолдасын, осындай ұлағат істер көбейе берсін. Енді уақыт керуені үш уақыт тоқтамай, Жамбыл атамыз ғаламат жырларымен әлемді, бүкіл ел жұртты таңдандыра береді. Жамбыл атамның әруағын сыйлаған, өлеңін сыйлаған қадірлейтін баршаңызға мыңдап рахмет. Салтанатты шараны облыстық мәдениет басқармасы ұйымдастырған, оның жоғары деңгейде өтуіне атсалысқан ақынның атымен аталған аудан азаматтары, мәдениет саласы қызметкерлері ән салып, би билеп, қалың көпшілікті өнерімен тамсандырды. Алмат Хамит, Аблай Құттықбай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.